Қоғамдық кеңес мүшелері де жиын өткізді. Онда 2021-2023 жылдарға арналған салық базасын кеңейту жұмыстары талқыға түсті. Бұл бағыттағы жұмыс бюджет кірісін арттырып, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Сәйкесінше өңірдің әлеуметтік ахуалын көтереді. Сонымен бірге газ саласын дамыту, ауылдарға көгілдір отын жеткізу сұрағы да қаралды. Бұл бағытта сұранысты қамту үшін Бұқара-Орал магистральді газ құбырының құрылысы жүріп жатқаны белгілі.